Сондай-ақ Махамбет ауданына қарасты Таңдай ауылының 90 жылдығы қарасында жаңа мешіт халық игілігіне берілді. Бұл Атырау облысында есігін айқара ашқан 40-шы мешіт. Жаңа мешіттің тұсаукесер лентасын облыстың бас имамы Алтынбек Тұсханұлы мен ауыл тұрғыны Қамбар Мұқанов қиды. Жаңа мешіттің имамы болып бұған дейін Атыраудағы Сұлтан Бейбарыс мешітінде қызмет атқарған Ержан Жақсығалиев тағайындалды. Атыраудағы беделді кәсіпкерлердің бірінің қолдауымен салынған Алланың үйіне бір мезгілде 150 адам құлшылық жасай алады. Сонымен қатар мешіттің жанында имам қызметтік үйі 60 орындық асхана мен тәхаратханасы бар. Осындай мешіттеріміз елімізде көптеп ашыла берсін, елге қызмет ете берсін. Мына мешітіміз елдің бірлігіне, ынтымағына, тыныштығына, мейірімділігіне, бауырмашылдығына қызмет ететін ордаға айналатыны сөзсіз. Сондықтан бұл мешітті бір айта кететін нәрсе тек қана намаз оқитын, тек қана осы жерде ораза ұстайтын, Құран оқитын жер емес. Бұл мешіт тікелей қоғамның дамуына, рухани адамдардың қалыптасып өсуіне себепші болатын орда. Сондықтан тағы да құтты болсын Таңдайдағы мешітіміз үшін.